Самұрық-Қазына инвестициялық жобаларды жүзеге асырып, қорға қарасты бейіндемес активтерді жекешелендіру керек. Әрі компанияларға халықтық IPO өткізуі қажет. Мемлекет басшысы Самұрық-Қазына акционерлік қоғамының басқарма төрағасына осындай тапсырма берді. Нұрлан Жақыпов президент қабылдауында болып, қордың биылғы 8 айда атқарған жұмысының қорытындысын баяндады. Бұдан бөлек компаниялар тобының өндірістік және қаржылық көрсеткішін, сондай-ақ жыл қорытындысы бойынша күтілетін нәтижелерді айтты. Биыл жылдың аяғына дейін біз 6 маңызды инвестициялық жобаны аяқтаймыз. Соның ішінде Астрахань-Маңғыстау су құбыры реконструкциялау, бірінші ГРЭС-тің бірінші блогын қалпына келтіру жобасы, батыс аймағының электр жүйесін күшейту. Одан басқа жекешелендіру бағдарламасына сәйкес біз қарашаның 10-ға дейін Кигоктың SPO-сын жүзеге асырамыз.